Қайырлы таң, қазақ елі, барша павлодарлықтар, күндеріңіз сәтті өтсін. Сәрсенбінің сәтінде міне тағы да қауышып отырған жайымыз бар, достар. Армысыздар, құрметті телекөрермендер, жаңа күн ақпаратты сазды бағдарламасы сәрсенбілік санын бастайды. Күндеріңіз сәтті, таңыңыз арайлы болсын. Иә, ал достар, бүгін сіздерге тек қана позитивқа толы күн болады дегенге сенімдімін. Ендеше сіздерге осы керемет көңіл күй ұсынатын жаңа күн бағдарламасының бүгінгі санындағы жүргізушісі әдеттегідей әріптесім Мөлдір Сағидолла, мен Серік Тоқай. Я, құрметті көрермендер, естеріңізге сала кетейік, біз тікелей эфирде 2 сағат көлемінде жұмыс жасайтын боламыз. Егер де бізге бір таңғы тілек, немесе бір бүгін қандай тақырып жайында біз сөйлесетін боламыз. Енді бүгінгі тақырыпты мүлдір жалпы бүгінгі тақырыпты жеңімпаза. Бізде жалпы таланттар өте көп, дұрыс қой? Иә, павлодар өте көп. Иә, павлодар жалпы өнерлі және спортқа да өте мықты қасиетті құндаққа толы. Сондықтан бүгінгі тақырыбымызда жалпы жеңімпаздар. Иә, бізді жеңімпаздар деп аталады. Осы ретте өздеріңіздің жеңімпаздарыңыз болса, біздің тікелей эфир арқылы хабарласып құттықтауларыңызға болады. Иә, өмірден жеңілген жеңілсеңіз де, спорттан жеңілсеңіз де, өмірден ешқашан жеңілмеңіз деген керемет қағида бар. Соны әрқашан жүрегіңізде ұстап жүріңіз. Ендеше біз бастаймыз тікелей эфиріміздің нөмірі 33-90-35. Қоңырау шала отырыңыздар, хабарлассаңыздар болады, достар. Иә. Ал енді ең алдымен Серік, әдеттегідей таңғы жаттығуға кезек беріп бір серік болсақ. Иә. Тамаша. Әр таңымызды таңғы жаттығумен бастаған өміріміздің гүлденуіне сөзсіз септігін тигізері анық. Ал біз таңғы жаттығуымызды бастаймыз. Көгілдір экран арнасына жайғасып, бізбен бірге серігіңіздер. Ең бірінші жаттығуымыз қолымызды алдыға созып, 4 рет қайшылаймыз. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Келесі жаттығуымыз қолымызды белімізге қойып, оңға солға айналдырамыз. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Келесі қолымызды белімізге қойып, оңға солға 4 рет бүгілеміз. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Сонымен таңдарыңыз арайлы болсын. Сәттілік, рахмет. Қалай, Серік, кішкене шынығып алдыңыз ба? Тамаша. Бәрінше жасадым, бірақ енді көбірек, әлі де көбірек жасауға тура келеді. Денемізді шынықтырып, әдемі көңіл күйде жүруге ең бірінші бірден бір септігін тигізетін ол дене шынықтыру, осы дендеріңіз сау болсын. Ал енді осы дене шынықтырудан кейін бір тамаша тағы да бірдеме жетіспей тұрған сияқты. Иә, осы ретте өзіңізге сұрақ қойшы. Жалпы таңертең сіз ерте тұратыны белгілі, иә, таңертең ерте тұрасыз. Таңғы жаттығу жасауға, әсем ән тыңдауға уақытыңыз жете ме? Енді шын керек, жұмыс бірінші орында енді денсаулық, сондықтан барынша тырысасыз. Енді ойбай, мен таңертең ерте тұрып, тренажерный залдан, яғни жаттығу залынан шықпаймын деп айтпаймын. Ал енді бірақ уақытым ән тыңдауға жетеді. Иә, сіз енді көлікпен келе жатқанда да міндетті түрде ән қойып қоятын шығарсыз, иә? Иә. Көңілден негізі жанның дауасы, әнді сүйсең менше сүй дейді Абай атамыз, сондықтан ән осы жанның емі болғандықтан сіздердің көңіл күйлеріңізді керемет тамаша әнмен оятайық. Иә. Бар сезімді тасыттың.
Тағы да қайырлы таң дейміз барша павлодарлықтар және де қазақ елі. Күндеріңіз шуақты болсын, дендеріңіз қуатты болсын. Тағы да осы сөзді қайталаудан мен ешқашан жалықпаймын. Өйткені сіздерге керемет көңіл күй ұсынуға әрқашан қызмет ететін жаңа ұғым бағдарламасы. Ал ендіше біз өзіміздің осы студиямызда керемет қонақтарымызды қарсы алайық деп жатырмыз, достар. Иә. Осы бүгін біздің тақырып, айта кетейік, біздің жеңімпаздар деп аталады. Осы ретте Ернұр Оралбек спорт бөлімінің әдіскері Гүлжанат Тауваева, Павлодар қаласының отбасы үлгісіндегі балалар ауылының әдіскері және де Асылханов Айхан бүгін бізге эфирге келіп отыр. Қош келдіңіздер. Ассалаумағалейкум. Қайырлы таң. Көңіл күйлеріңіз қалай? Жақсы. Алғашқы сұрақ. Жақсы. Жалпы спортшылар әдеттегідей көп болса, біздің бағдарламамызда бір керемет сұрақтардың бірі деп айтсам, жаныма жақын сұрақтардың бірі деп айтсам, жалпы спортшылардың, яғни сіз спорт саласында қызмет етесіз, деп дұрыс қой? Таңы қалай болады жалпы? Қал? Спортшылардың таңы қалай атады? Таңы. Иә. Әдетте таңғы жаттығудан бастап атқан әрбір спортшы. Енді сіздерге енді жанды. Уақыт тауып жатасыз, таңғы жаттығуға. Иә, әрине тауып жатамыз. Енді осы ретте өзіңізге кеңес беретін шығарсыз, таңертең бір 10-15 минутты өмір салтын ұстану керек қой енді. Жақсы, өте дұрыс айтасыз. Ал Айхан, өзіңіз жас спортшы, таңертең таңғы жаттығу жасауға уақыт бола ма? Негізі болады, бірақ мектептің алдында немесе мектепке бара жатқанда, бірақ кейде жасайсыздар. Енді жалпы мына көрермендерімізге түсінікті болсын, жалпы қандай спорт түрінен деп жаңағы ауқымдырақ таныстырып өтейік. Ұйымдастырушы өзіңіз айтып өтсеңіз, қандай шара өтті? Ол балалар үйінің 16-шы кіші олимпиада ойындары. Онда волейболдан қыздар арасында, футболдан ұлдар арасында және президенттік көпсайыс бойынша жарыстар өтті. Осылай. Жалпы қандай деңгейде өтті, қалай өтті, қызығушылық қандай? Жоғары деңгейде өтті, балалар бәрі риза, ешкім орынсыз қалған жоқ. Қанша команда болды? 4 команда болды. Лайықты марапаттарын алды дейсіз? Иә, медальмен және грамоталармен марапатталды. Мұндай спорттық шаралар жыл сайын өтсе ме, дәстүрлі түрде, немесе биыл алғаш рет өтті ме? Ол жыл сайын өткізеді, бірақ өздеріңіз білесіз, пандемия үшін 2 жылдай болған жоқ. Пандемиядан кейін ол бірінші шара не болып саналады. Балалар үйі. 2 жылдан кейін қауышу, иә, жас спортшылармен. Иә. Жақсы өте. Балалар да өте қатты сағынып қалыпты. Иә. Ал енді сізден сұрай кетсем, жалпы енді сіз енді нәзік жандысыз, әйел адам болғаннан кейін сізге жалпы өзіңіздің жұмысыңыз қаншалықты ұнайды? Жалпы енді ер азаматтардың көбінесе енді спорт саласында сол бағытта спорт саласында жұмыс істемесеңіз де сол бағытта біраз дүниелер жасадыңыз, дұрыс қой? Сондықтан өз жұмысыңыз қаншалықты өзіңізге ұнайды? Ұнайды, 12 жылдай істеп жатырмын. 12 жылдай тәжірибе ретінде басталған. Енді негізі айтып кетсек, балалар ауылы ғой енді, отбасы үлгісіндегі. Микрофонға сөйлесеңіз. Отбасы үлгісіндегі балалар ауылы, сонда 70-ке балаға таман бала сонда өмір сүріп жатар. Негізгі мақсат бізде енді әлеуметтендіру, ең бірінші біздің мақсат алдымызға қойған мемлекет деңгейінде 70 баласын ауқым алып, ең бастысы бос уақыттарын ұйымдастыру. Өйткені әрбір бір жағдайлар болса, қиын жағдай. Ол енді баланың бос жүргені. Ең бастысы бізде балалардың әрбіреуін тауып, әрбіреу өзін тауып, спортта болсын, әнде болсын, басқа да болсын, енді салада балалар өзін тауып. Ең бастысы енді балаларды, ол балаларды бос уақытын ұйымдастыру. Қамтамасыз ету, ұйымдастыру дейсіз ғой. Ал енді осы қамтамасыз ету, ұйымдастыру жолында тағы да қандай іс? Барлығын ұйымдастыру дегенде барлығы тегін жүргізеді ғой. Дұрыс, дұрыс. Тегін, барлығы тегін. Өйткені бұл балалар үкімет балалары, үкімет қадағалайды. Сондықтан бізде балаларға бәрі жағдай жасалған. Енді ойлаймын, енді біз өзіміз атсалысып жұмыс жасап жатырмыз. Нәтижелер өте көп. Әрдайым марапатпен ораласыздар, иә? Әрине, осы жолы жаңа әріптесім айтып кеткенде, жыл сайын өтетін кіші олимпиадалық 14-ші болды, не, кіші олимпиадалық ойындар. Мына балалар, жетім балалар үйлерінің арасында, мысалы, Екібастұз, Кенжекөл, соның балаларының арасында, ер балалар арасында болды. Жақсы көп. Сол біздің балаларда болды сонда. Бірінші орын алды. Енді Айхан айтып кетсін, өз қатысты ғой. Жалпы өзің Айхан айтып өтсең, енді
мен сені болашақ футболшы ретінде көремін, шынымен де басқа елдегі футболшыларды теледидардан көріп тұрсың, сондай балаларға ұқсап тұрсың. Өзің айтшы. Сен бір шетелдік футболшы ұқсайсың, шәсінде бір. Иә, сондай. Субсикізді, иә, подема, нағысыңыз спортшы болатынды көрініп тұр. Енді өзің айтып өтсең, спортқа неше жастан басып қызығушылық танытың, неліктен футболды таңдадың? Негізі нақты білмеймін, бірақ анамнан сұрағанда 6-7 жастан бастағанда теледидардан футбол көріп, соған қуанатын. Сонда мамам 8 жаста маған доп алып, мен далада өз бетімен 9 жасқа дейін өз бетімен ойнап, сосын футболға записалсы. Жақсы. Сол 12-13 жасқа дейін ойнап. Қазір қанша жыл айналысып жатсың? Қазір айналыспаймын. Бірақ ойнайсың, енді? Достармен ойнаймын. Жақсы. Ұнайды өзіне ойнаған? Өзіме ұнайды, иә. Ауыз жолғы жарыс қалай өтті, көңілінен шықты ма? Енді сендер бірінші орынды алды, иә? Дұрыс. Айхандар, иә? Иә. Енді ойлаймын, сен профессионалды түрде айналысу керек, иә? Егер де осындай жақсы нәтиже көрсетіп жатсаң, енді мен түсінікті, енді Алихан біраз қысылып отырған сияқты. Қазір әңгімемізді осы керемет сұхбатымызды ары қарай жалғастыратын боламыз. Ендеше құрметті көрермендер, сіздердің назарларыңызға шағын үзіліс берейік, одан кейін студиямызға міндетті түрде оралатын боламыз. Жүрісі бар, тексерілген кепілдігі бар автокөліктер. Астер Кейзет. Бұл оңай және таза. Тегін 30 күндік кепілдігі бар тексерілген автомобильдердің ең үлкен таңдауы. Диагностика бойынша толық техникалық жағдайды көру. Ішкі және сыртқы 360 режимінде бағалау. Несие бойынша бастапқы жарна мен төлемдердің сомасын есебін көру. Және үйден шықпай-ақ онлайн режимінде алдын ала шешім алуға болады. Сондай-ақ 7 күннің ішінде басқа автомобиль ұнатсаңыз, ауыстырып алу кепілдігі бар. Астер Кейзет. Жүрісі бар, тексерілген кепілдігі бар автокөліктер. Ардақты ағайын, қасиетті қадыр түнінде Ертіс телеарнасы сіздер үшін тікелей эфирде арнайы шығарылым ұсынбақ. Қадірлі жамағат, мың айдан да қайырлы, бір жылдық тағдырлар жазылатын түндердің сұлтанында Ертіс телеарнасының өткізетін 2 сағаттық тікелей эфирінен қалыс қалмаңыз. Ертіс арнасы қосулы болсын, ардақты ағайын. Қадір түнін бірге қарсы алайық. Эфир алдына жаңа ғана шайғасқан баша көрермендерімізге қайырлатан дейміз. Ал біз естеріңізге сала етейік. Бүгін біздің жеңімпаздар тақырыбында сұхбат өрбітудеміз. Еленді Елнұр Мырза, өзіңіз айтып өтсеңіз, жалпы мұндай шара жаңа айтып өттіңіз, дәстүрлі түрде өтеді деп. Жалпы мақсаты неде? Мақсаты ол ең бірінші ол салауатты балаларға салауатты өмір салтын айтып көрсету. Және екіншісі ол балалардың спортқа деген спортқа ынталандыру, ынтасын байқау. Енді жалпы сізде осы біраз жыл тәжірибеңіз бар, дұрыс қой? Қанша жыл, қанша рет ұйымдастырдыңыз, дұрыс қой? Жаңа сіз айтуым бойынша 16-шы рет өткізіліп жатқан дүние, дұрыс па? Жыл сайын өткізілетін дүние. Жалпы осы жеңімпаздардың арасынан және де осы балалар қатысу командалардың арасынан болашақта үміт күтетін Қазақстанның, яғни павлодардың болсын, Қазақстанның болсын туын абыройын асқақтататын жандар бар ғой ішінде. Әрине бар. Соның бірі міне Айхан. Иә. Ой, тамаша. Ал енді Айке, өскенде болашақта мектеп қабырғасын бітіргеннен кейін арманыңыз қандай? МЧСник болуға. Мектепті 11-ші класс бітіріп, МЧСқа барамын. МЧС. Яғни, ой, бәрекелді, халыққа көмектесіп келеді, дұрыс қой. Қандай тамаша. Тілегіңіз, арманыңыз орындалсын. Ал тағы да өздеріңіз ойыңызбен тағы да бөлісе, сіздер жақта қандай шаралар өтеді, сол нақтырақ бөлісе отырсаңыздар, сұхбатымыздарға жалғастыра түсек. Енді балалар ауылында жаңа сіздің сұрағыңызға жауап берейін. Тағы да айта кетейін, балаларды қамту, балалардың бос уақыттарын ұйымдастыру. Сол жағдайда енді басшы ретінде Городничева Светлана Викторовна өзіміздің
оқу және тәрбие бағытындағы жұмыс меңгерушісі Мажитова Айгерім Дүйсенбаевна. Осы кісінің басқаруымен жоспар бойынша, әрине тәрбие жоспарлары бар, сол бойынша балалармен жұмыс жасаймыз. Енді көлем, біздің балалар ауылының көлемінде қарасаңыз кішкентай сияқты 12 үйірмелер бар. Барлық балалар қамтылады. 4 жастан 18 жасқа шекті бізде балалар тұрып өмір сүреді. 18 жастан кейін енді балалар өздері мысалы не алады ол кәсіптік өзінің білімдерін соған сол ретінде жұмыс жасаймыз. Мектеп, колледж, жоғары оқу орындарымен тығыз байланыстамыз біз. Өйткені енді келешекте балалардың өмірі сол кісілермен байланыс. Дұрыс. Әлеуметтендіру. Және де балалар 18 жастан бізден шығып кеткеннен кейін бәрібір біз қадағалаймыз. Шығып кеткен әлгі балалар, түлектеріміз бізбен тығыз байланыста, арамызды үзбейміз. Сол байланыста. Сіз айтқансыз, 12 бағыт, иә? Ішінде үйірмелер бар. Футболдан басқа да не бар сіздерде? Бізде асық үйірмесі бар, би бар. Жуықта республикалық үлкен бірінші орын алды біздің қыз балалар. Одан кейін айта берсеңіз көп енді біздің жетістіктер. Былтырдары пандемияның алдында біздің баскетболдан бірінші орын алды республика деңгейінде. Ошол Архипова Дария деген қызымыз, ол бала республикалық неге Ертіс несінде баскетбол несінде ұйымында ол бала. Жақсы ойын, үздік ойыншы деген ол клуб кубок алды ол бала. Республика деңгейінде. Енді сол биді де айттым, вокал бар, шахмат бар, әлгі жаңа айттым, асық бар. Біздің өзіміздің балалар ауылында үлкен спорт алаңы бар. Балалар бос уақытында сонда футболды ойнайды, баскетболды ойнайды, қыстың күнінде сырғанақты тебеді. Барлық жағдай жасалған. Керемет. Тәрбиесінің жоспар бойынша жұмыс жасап жатыр. Олай табыстарыңыз өте көп дейсіздер ғой. Әрине. Енді мен мына сізге тағы да сұрақ қойғым келіп отыр. Жаңа сіз енді жыл осы қатармен 16 жыл ұйымдастырылып жатыр. Жалпы республика деңгейінде ұйымдастыратын ойларыңыз жоқ? Әрине бар. Болашақта бар енді. Жоспарда бар. Болашақта міндетті дұрыс мақсат. Айхан, енді осы жол өткен футболдан өзің қандай әсер алдың? Енді командалармен бір қуанған шығарсыңдар, иә? Себебі бірінші орын алған ол үлкен мәртебе, дәреже. Өзің әсерімен бөлісіп өтсең. Негізі мен футболға долго не ходил, сол үшін мен жарыстарға сағынып. Иә. Әрине, ойнап сол. Получается, футбол өзіңізге қатты ұнайды. Дұрыс, негізі жаңа айтып өткенде 2 жыл пандемия болды. Бір сағынышпен қауыштыңдар, иә? Иә. Үлкен бір азартпен ойнайды деп айтады ғой. Әрбір қолға қуанып, байқалап. Тамаша. Нағыз спортшыларда, иә? Иә. Ал балалармен сіздер өздеріңіз тұрақты түрде осылай дайындалып тұрасыздар ма футболға кешкі уақытта, иә? Иә. Бізге тренер келеді. Бізде сол бала дегенде корт бар. Әрнайы футбол полесі бар, соған субботы, воскресенье, немесе бір уақыт болғанда тренер келеді, біз ойнаймыз, дайындаламыз. Ал енді маған ер азамат ретінде сұрақ қойсам, жалпы сен енді болашақ кім біледі, Алланың қалауымен болашақта мүмкін жарық жұлдыз болатын шығарсың. Соған тілектеспін. Жалпы футболшылардың өзінің бір өзіне мотивация беретін ұстаным болады. Дұрыс қой. Бір поляға шыққан кезде, алаңға шыққан кезде сол бір дүние өзіне мотивация беріп тұрады. Сізге мотивация беретін не? Негізі өзі поляға шыққанда ол өзі мотивация ғой. Сен себебі жену керексің деп, жеңілсең уже не так чувствуешь. Еркін құстай сезінесің, иә? Жеңілсең уже не так как-то чувствуется, и ол саған шабыт береді. Сіздің сүйікті саныңыз, яғни сізде футболкаңызда, яғни сіздің артыңызда сүйікті саныңыз қандай? 9. 9. Неге 9? Білмеймін мен, вот 8-де футболға барғанда маған сол саны берді. Сол санмен уже ойнадым. Сізге жалпы өзіңізге, кешіріңіз, өзіңізге бір осы табыс әкеледі, жеңіс әкеледі деген сандар бар ма? Мысалы, Криштиану Роналду дейді, соның 7 саны мен танып атады. Ал, Мессиде 10 саны мен санып атады. Ал, сізде? Жоқ, мен ол особо әсер етпейді, негізі ол просто сен самовнушение. Сондай.
Енді болашақта Айханды тоғысанымен дайынтын боламыз бізде, е? Ал Айхан, енді осы жолы қатысыңыздар, бірінші орын алам деген сенім болды ма? Е, әрине. Е? Сіздер алға мақсат қойып, ер азаматтарда сол мақсатқа жеттіңіздер, е? Өте тамаша көрсеткіш. Команда капитан екен, сіз бе? Негізі капитан болашақ, біз все вместе решали. Бірлікте, достықта, е? Тамаша. Тамаша, тамаша. Ал енді тағда өзіңіздің жұмыстарыңыз туралы айта кетсеңіз тағда. Енді өзіңіздің алдағы болашақтан мақсаттарыңыз, істеген ойларыңыз бар. Тағда қандай жұмыстар жүргізесіз? Енді шынымен де Елнұр қойып жатсаңыз сұрақты. Осы жыл балалар жылы ғой биыл. Иә, балалар. Осы ретте қандай шаралар жүзеге асады айтып өтсеңіз? Жасөспірімдер арасында ма? Жасөспірімдер арасында міне әлі үш жарыс бар. Ол балалар арасында кіші балалар үйінің 16-шы кіші олимпиада ойындары және тағы да арнайы мектеп интернаттары арасында жарыстар бар. Осы футболдан ба немесе әртүрлі спорттан? Әртүрлі спорттан. Үстел теннисі, баскетболдан, 9-құмалақтан және тағы басқа. Жақсы, көп рахмет. Енді Айхан осы ретте өзіме сұрақ қойсам. Футболдан бөлек тағы қандай спортқа жақынсың? Негізі қазір бокспен айналысам және күреспен, еркін күреспен. Қайсы қаттырақ жақынырақ, жаңыз жақын? Жүрегіне жақын аға айтсы? Бокс. Бокс? Бокс. Бірақ күрес онша ұнамайды, сол үшін боксқа бардым. Оның ағам апады соған. Енді бір екінде барды. Футболда жүр, боксын сөйретін жақсы. Сенді әр уақытын тимді пайдаланатын бала кені көрініп тұр. Спортпен жаны егіз ойында. Әрине жас балалар үшін өте жақсы ғой, енді спортшы болғымыз келеді. Жалпы спортқа өте жақын, қатармен үш спортты бірдей алып алған ғой, қандай керемет. Ал енді осы керемет сұхбатымызды мөлдір шағын үзілістен кейін ары қарай жалғастырсақ қалай қарайсыз? Иә, әрине. And
жаула жаула жанарда, тозыр бірге табанда, биле биле, неме қыздыр аланда. Құрметті көрермендер, біз хабарымызды жалғастырамыз. Енді өздеріңізге осындай сұрақ қойсам, өздеріңіз спортқа қаншалықты жақынсыздар, қандай спорт түрін атасыздар? Мен өзім енді институт оқығаннан бастап, мына үстел теннисімен айналыстым 5 жыл оқығанда. Одан кейін мен енді өзім ойлаймын, биге жақсы қатыстым мен. Биде енді спорт қой. Дене шынығады дейсі. Би спорт деп ойлаймын, сонымен әлі айналысамын. Енді өйткені өзім тәрбиешілерім де бар ғой, тәрбиеленушілермен, солармен де. Жақсы, өзіме сол ұнайды. Бірге жүріп, сізде айналысып жүрсіз, тамаша. Әр спорт ол жағынан жақсы ғой, менің ойымша жаман спорт жоқ. Өзіңіз айналысатын бір спорт түрі бар ма? Қазіргі кезде жоқ. Мектеп кезінде бір болды ма? Мектеп кезінде болды. Жаныңызға жақын спорт қандай? Футбол, волейбол. Футбол, волейбол. Тамаша. Волейболда тамаша ойнайсыз. Ол енді мен айтпай қой қандай спорт түрі. Мен негізі өзіме жаныма жақын шашки, шахы. Отырып ойнайтын деп қойыңызшы. Ал әзіл ғой бәрі. Мен өзім осы студенттік кезден ауыр атлетикамен айналысқам. Сонымен күреспен. Енді соның нәтижесі. Иә, көріп отырмыз, өте жақсы қояды. Ау, енді ары қарай жалғастырсақ, мында бір енді бүгінгі күнімізді, жаңа күнімізді керемет көңіл күймен, ары қарай позитивті көңіл күймен жалғастырамыз. Енді сіздер осы бүгінгі осы Әлихан туралы бір шағын бейнебаяндарға кезек берсе қалай болады? Фотосуретте жалпы осы футбол қалай өтті, әсеріміз сіздер осы көгілдір экран арқылы бөлісеміз, режиссеріміз эфирге ұсынсаңыз. Жақсы, енді өздеріңіз айтып өтсеңіздер, болашақта Айханнан қандай үміт күтесіздер, қандай футболшы болады деп ойлайсыздар? Еліміздің көк туын желбіретер бір үлкен азамат, бір спортшы болатынына өзім сеніп отырмын, рухты азамат екен. Негізгі енді Айханнан үміт күткенде ең басты өз мақсатын айтып отыру. Келешекте 11-ші сыныпты бітіріп, бір маман иесі болам деп. Және де салауатты өмір салтын ұстамалып, енді өз жаңа айтып кетті, боксқа қатысам деп. Және де плюс осыған өзі балалар ауылындағы әртүрлі үйірмелер бар. Соның ішінде міне биылғы 13-ші кіші олимпиадық ойындарға қатысқанда, Айхан да біздің балалар, ер балалармен бірге болды. Енді үміт күткенде ең бастысы енді маман иесі болсын. Соны мен тілеймін Айханға. Балалар қазір жан жақты ғой. Балалар қазір бәрін біледі, үйретудің керегі жоқ. Тек қана бақыт берсеңіз, балалар өз-өзін тапсын. Ең бастысы бізде енді балалар өз. Айханда да соны ойлайым. Өзі 9-ші класта оқыса да, сыныпта көптеген өзінің алдына қойған мақсаты бар, сол орындалады деп ойлаймын. Өте зерек қаламаша. Ең басты тек салауатты өмір салтын ұстап, өзіне осы қойған мақсатына жетсін деп тілеймін. Тамаша, барлық балаларға да соны тілеймін. Бізде сол тілекте сіздің тілегіңізбен қосыламыз, міндетті түрде. Осы жаңа сіздің тілегіңізді бізде тек қана толағай табыстар, жеңістер, спорттан жеңілсе де, өмірде жеңілсе де, тек қана осы өңінде өмірде жеңілмесін, тек қана жеңісте болсын. Ал енді өздеріңіздің бүгінгі керемет сәрсенбенің сәтті күнінде барша қазақ елін, қазақ жұртын тамаша тілектеріңіз болса, ниеттеріңіз болса, өздеріңіздің алғыстарыңыз бар шығар. Мархабат. Ақ тілектеріңізді жолдап қойсаңыздар болады. Барлық мұсылман халқын бүгінгі қадір түнімен құттықтаймын. Сәрсенбенің күніне сәтті күніне түсіп отыр. Барлық енді Павлодар қаласының тұрғындарына тек салауатты өмір салтын ұстам қалсын деп соған бағытқа өзім насихаттаймын. Бүгінгі сіздерге келіп бізді шақырғандарыңызға көп-көп рахмет. Тек жақсы өмір сүріп,
тек қана бейбітшілік өмір болсын. Жасөспірімдер тек қана өздерін орындарын тауып, біздің мемлекетіміздің туын ұстап, жоғары тек қана мақтанышымыз болсын. Үлкен енді жетістіктерге жетсін. Өйткені спортта көп адамдар біздің қазақ елін туын көтеріп, үлкен-үлкен мемлекеттерде, үлкен сайыстарда, олимпиадада қатысып жатыр. Енді осы бүгінгі тақырыптарыңызға сай, тек қана ойлаймын, осы жасөспірімдерді тәрбиелеп отырмыз ғой. Біздің үмітімізді үзбейді, тек қана жақсылық, үлкен жетістіктерге жетсін деп, соны мен тілеймін. Барлықтарыңызға енді тек амандық тілеймін. Тамаша. Керемет, рахмет. Елдір мырза, жалғастырып өтсеңіз. Тілейтінім, еліміз аман болсын. Сырқамай, ауырмай жүре берейік. Спортпен шұғылданып жүре берейік. Өте жақсы. Ал Айхан, өзің? Ал Айхан. Айтатын пайшы түк қалған жақ, бірақ бұна сәйт кетейін. Ешқасан үшімді күшіп, үшпендер және теме күшіп, шекпендер. Әдейім, здоровый образ жизни ведете. Тамаша, иә. Шынды де осы ретте жас өспірімдерге өзінің ақылын айтып өтті, кеңесін айтып өтті. Айхан, бізді сен жеңісімен құттықтаймыз, сенің командаңды құттықтаймыз, осылай биік белестерді бағындырып, жеңіс тұғырынан көрініп, бізге келіп бөлісуді ұмытпа, біз күтеміз. Жақсы, сіздерге де көп рахмет, осы жас өспірімдердің болашағы үшін жұмыс жасап жүрсіздерге. Әрдайым сіздердің де жұмыстарыңызға тек қана сәттілік тілейміз. Көп рахмет. Алтындай уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге мыңда бір рахмет дейміз. Енді бүгінгі осы студиямызға келіп отырған Айханның құрметіне, енді бірақ енді мультфильм көрмесеңіз де, бірақ біздің кішкентай ғана балаларымыздың, балақайларымыздың құрметіне тамаша мультфильм «Базарлық». Мархабат, бірге тамашалайық. Сіздерге көптен көп рахмет. Алты жасқа толмаған балаларға арналған фильм. Мен сенің атыңды пілмен құлатамын. Міне, шоқ. Ал мен бұлай қашып кетемін. Мәссаған, балақай бізге қарай келе жатыр. Тығылайық. Балабау, бұл ойыншық емес қой. Бұдан дәмді етіп картоп езбесін әзірлеуге болады. Онда дәл қазір әзірлеп беріңіз, шанашым. Жәрәйт дегенің болсын. Қане кежір, үйге кірейік онда. Бізге сенің көмегің керек. Балақай мен анасы картопты үйге алып кетті. А? Бұл қалай болғаны? Қалай ғана ұсталып қалды? Картоп екеміз бақшада шахмата ойнап отырған біз. Күтпеген жерден балақай кеп қалды. Мен оның келгенін бірден байқадым. Бәріне тездетіп жасырынайық деп айттым. Бірақ картоп үлгірмей сол жерде қалып қойды. Балақай оны доп екен деп лақтырып ойнады. Кейін анасы келіп оның доп емес көкөніс екенін айтты. Сосын олар картопты алып ас әзірлеуге үйге кіріп кетті. Досымызды қалай құтқарып алсақ болады? Біз қайтсекте үйге кіріп картопты алып шығуымыз керек. Оның орнына кәдімгі жеуге жарамды
яғни жансыз картопты апарып қоямыз. Ол үшін алдымен үйдегілердің көңілін басқа жаққа аудара тұру қажет. Анасына өте көп ақпарат жазылған хабарлама жіберейік. Иесі оны оқып болам дегенше картопты құтқарып аламыз. Дұрыс айтасың, дұрыс айтасың. Бұл жоспарың ақылға қонымды екен. Онда мен тездетіп картоп туралы маңызды ақпараттарды тауып алайын. Картопты құтқаруға мен барайын. Ол менің жақын досым ғой. Жарайды, кек абайлап жүр. Көзге түсіп қалма. Иә, біз саған сенеміз. Ал, сәттілік тілейміз. Әй! Жалғыз өзің мұнда не істеп жүрсің? Басқа тыңшылар қайда? Ай, көрмей тұрсың ба? Сені құтқаруға келдім. Айыпқа бұйырма. Ештең етпейді. Бізде бұлай сөйлесіп тұратын уақыт жоқ. Амансың ба? Сені көргеніме өте қуаныштымын. Мен де өте қуаныштымын. Қайтадан арамызға қосылуыңмен. Мені құтқарып алғандарың үшін алғысым шексіз. Бәріңе рахмет. Оқасы жоқ. Бір-бірімізге көмектесу достық парызымыз емес пе? Жарайсың. Сені мақтан тұтамыз. Бәрекелді, сенің сегіз қырлы, бір сырлы екеніңді бұрнан білшедім. Жә, болды. Оны ұялтып жібердіңдер ғой. Иә, асыра мақтап жіберген секілдісіңдер. Рахмет. Енді басқа әңгіме айтайықшы. Бау-бақшада, жылы жайда өсіміз. Өсіміз. Балақайға дәрумен боп жетеміз. Жетеміз. Бәрі бізден дәмді тағам жасайды. Бәрі бізден көкініз деп атайды. Man, all I would be, to be, while I'm out of the day, be, gotta be there.
жанымен не бол сөздерімнен бөлек көздерімде Барыңе бойам көңіл күйіне мүлде жетпейді сөзім сондықтан да Тағы да қайырлы таң дейміз, достар. Күніміз шуақты болсын, тағы да деніміз қуатты болсын. Осы ертістің арайлап атқан таңында сіздермен керемет көңіл-күйде қауышуға дайынбыз. Ендеше тікелей эфиріміздің нөмірі 90-30-90-35. Қоңырау шалыңыздар, хабарласыңыздар. Бүгінгі тақырыбымыз жалпы біздің жеңімпаздар деп аталады. Жалпы өзіңіздің, сіз үшін өзіңіздің жеңімпазыңыз кім? Иә. Сондықтан ешқашан өзіңізді тәрбиелеуден тынбаңыз. Және де өзіңіздің тәрбиелеу тұсында жеңімпаз атануға ерқашан тілектеспін. Мүлдір, біздің және де құрметті көрермендер, біздің студиямызда жаңа қонағымыз бар. Таныстырайын. Ендеше облыстық аса ату федерациясының президенті Қалибек Хуанұлы. Ассалауму алейкум. Қош келдіңіз. Және де облысының шәкірттері Арман Өтегенов және Сабина Жаңабекова дейді. Жаңабекова, сәлематсыз ба? Қош келдіңіз. Қалдарыңыз қалай? Жақсыздар ма? Таңдарыңыз шуақты болсын. Қалай? Жақсы ойындыңыздар ма? Таңертең ерте оян, ерте тұру қаншалық қиындықшылыққа соққан жоқ па негізі? Енді сабаққа тұрасыздар ғой, дұрыс қой. Ал, әреке, қайке, өзіңіз айтып өтсеңіз жалпы. Жақсы енді. Рахмет. Бұл балалар енді мен хабарласқаннан бері таңертең ерте тұрып асық ойнап тұрған балалар ғой. Тамаша. Сондықтан көңіл-күйлері өте тамаша. Әрине енді бұл ұлттық спорттың бірі болып қазір танылады асық. Жалпы осы федерация білуімше, аса ату федерациясы біздің Павлодар қаласында, Павлодар облысында жақында ғана ашылып тұрсыз ғой? Бір жыл болды. Бір жыл болды. Бір жылда қаншалықты табыстарыңыз, толағай табыстарыңыз туралы айта кетсеңіз де? Әрине, бір жыл енді бұл біздің нақты құрылғанымыз. Бұған дейінде біз көптеген жұмыстар жасалған. Негізі 8 жыл көлемінде бұл асықтың жалпы қолға алған сәтімізден бастап 8 жылдай уақыт өтіпті осы Павлодар өңірінде. Енді соңғы жылда біз нақты осыған кірісіп, жаңағы федерация құрып, нақты бір бағыт ұстандық. Өйткені қазір әр бағыт бір нақты бағыт болмаса, бұл жалпы топ жару қиын болады. Сондықтан мына асықтың ішінде қазір екі түрі бар. Бес табан және бес асық. Бес табан ұлдар, бес асық қыздар ойналады. Өткен жылы тамыз айының 30-ы күні осы асық Қазақстан Республикасының ұлттық спорты болып бекітілді. Сол сәттен бастап біздің осы павлодарлық спортшылар көптеген жетістікке жетті. Жаңағы өзіміз Қазақстан Республикасының спорт шеберін орындадық. Бірнеше спортшылар орындады менімен қатар. Ең бірінші біздің толағай жеңісіміздің бірі Ұлы дала рухы фестивалы бар республикалық. Сонда 2005-2007 жылғы жасөспірімдер топ жарып, республикада Нұр-Сұлтан қаласында 3-ші орынмен оралғанбыз. Бұл осы бір-ақ жылдың көлеміндегі нәтиже? Бір жылдың көлемінде нәтижесі. Тамаша. Бұл енді алғашқы жетістігіміз. Одан кейін 90 айында Кубок Қазақстан өткен. Кубок Қазақстаннан өзіміз ойнадық. Ересектер арасында? Ересектер арасында. 17 жастан жоғары. Сода топ жарып 3-ші орын алғанымыз бар. Кубок Қазақстанда. Жүлделі үшінші орын. Жалпы Павлодар облысында осы ұлттық ойынды жаңғыртуға не себеп болды? Идея қайдан пайда болды? Сол жөнінде айтып өтсеңіз. Енді идея әр қазақтың жүрегінде деп ойлаймын. Кез келген қазақ өзінің ұлттық болмысын дәріптемесе кім бұл дүние мен айналысады? Әркім жеке басының қамын ойласа, бұл дүниенің бәрі қалып қояды, болашақ ұрпаққа
бір адам насихаттау керек, бұлың жолын тау керек, болашақ жастарға көрсету керек. Сол мақсатта ең бірінші осы ұрпағымыз үшін ғой. Тамаша, ал енді мына біздің шәкірттеріңіз, шәкірттеріңізбен танысып өтсек. Сабина, нешінші сыныпта оқисыз? Жалпы неге асықты, қаншалықты сізге асықты, асық қызықтырды? 9-шы сыныпта оқимын. Асық, білмеймін, маған өзіме ұнайды. Хобби ретінде бірінші хоббиім сол болды. Мен бірінші өзімді хоббиім таба алмадым. Сосын менің тренерім айтты, вот асыққа соревнование барасың ба деп. Мен әжеммен ойнадым бала кезімде. Сосын бала кезімде ойнадым. 13 жаста бірінші соревнованияға бардым, мені алды. Сосын маған ұнап қалды, сосын сол хоббиім деп. Қанша уақыт болды айналысып жүргеніңе? Бірнеше жылдай. Бірнеше жылдай. Әжейімізде ескіден қалған көздер, аталарымыз, әжелеріміз міндетті түрде асық атуды біледі ғой, дұрыс қой? Қандай керемет. Асық деген енді өзіміздің ұлттық спорт түрлеріне жатады. Ал Батыр, Арман. 8-ші сыныпта оқимын. Өзім кішкентай кезімде ауылда балалармен бастаған. Содан кейін қойып, Қалибек мұғалім 6-шы сыныпқа көшкенде шақырды. Сонымен айналысып бастадым. Неге ұнайды саған асықпен, асық ойнағанды? Маған ұнайды. Ұнайды? Ой, тамаша, тамаша. Дұрыс. Енді, Қалибек мырза, айта кетсеңіз, енді биылғы жылғы жыл қандай жеңістерге, жеңістермен есте қалып жатыр қазір бұны жылдың басы? Биылғы жыл бізде наурыз айында басталған. Бірінші чемпионат Қазақстан. 18-17-20 жас аралығында Алматы қаласында өтті. Өкініш көрейінде орын алған жоқпыз. Егемен мықты қарсылас болдық. Жаңа жекелей ойыншылар, үздік ойыншылармен марапатталып келді. Енді алда осы мамырдың 3-ші күн Көкшетау қаласына облыстан іріктеліп шыққан спортшылар, жаңағы құраманың мүшелері. Осы спортшылармен Құдай қаласа мамыр айының 3-ші жол тартамыз. Жақсы. Екінші жарысымыз биылғы жылы. Сәтті болсын, тамаша. Неше бала барасыздар? Қанша бала? 8 бала барамыз. 4 қыз, 4 ұл. Осы ретте шәкірттерің жайында айтып өтсеңіз, қарап отсақ, Сабина да, иә? Қанша шәкіртіңіз бар осы уақытта? Қыз ба, неше қыз бала бар? Облыста, облыс бойынша айтатын болсақ, 100-ге жуық қазір шәкіртіміз жинақталып қалды. Осы қала көлемінде алсақ, қаланың өзінде 50-ге жуық бар спортшыларымыз. Қыз балалар қатарынан да қызығушылық танытқандар бар екен, көріп отырмыз. Бізде апта сайын айында 2 рет чемпионат өткізіп отырамыз. Сосын ана жалпы жиі-жиі жарыс өткізуге тырысамыз. Ауылдан келеді, осы мектептерден қатысады. Қызығушылықтары жалпы әрине бар. Жалпы енді жеткізетін біз тұрғанда бұларға жетсе, онда енді келеді деп ойлаймын. Ол енді менің бір жеке ер азаматтар ретінде сұрағым, жалпы ол ойын енді шын керек бабамыздан келе жатқан керемет ойындардың бірі ғой, ұлттық ойындардың бірі. Жалпы енді міне асық, қойын асықтары, иә, жанындағы үлкен саха. Ол қандай асық? Қандай? Бұл арқардың асықтары. Арқардың асықтары алсам бола ма? Болады әрине. Мінекейіңіз арқардың асықтары. Енді неліктен, неге арқардың асығы? Өйткені мына мылтық ату үшін бір оқ болады ғой. Сол сықты енді мына асықты да көздейтін бір мына оғы қару ретінде мына асықтан көлемі ерекше болу керек болды. Сондықтан енді бізде төрт түлік малымыз бар, қасиетті жануарларымыз бар, біздің киелі жерлерде өмір сүретін. Сондықтан бұл енді арқарды біз ойлап тапқан жоқпыз. Бұл енді біздің атадан келетін мұрамыз ғой. Жалпы ата-бабаларымызды ойнаған кезінде содан қалу керек. Енді жалпы мына ойын барысында жаңа қатысушылардың бір қулыққа баратын кездер болады ғой. Әрине бұл мүмкін бе ондай шығар? Мына немені асықты атып шеңберден шығару үшін қандай қулықтар қолданады? Мүмкін асыққа кейбір кезде әкеміз айтып жататын асыққа мүмкін қорғасын құяды деп. Ол қаншалықты? Бұл болды, иә, бұл кезінде болды. Бұған дейін болған, енді соңғы осы 5-6 жыл көлемінде бұл мүлдем жоқ, қорғасын құйылу деген жоқ, тек осы арқар. Арнай тексерістер. Арнай бізде материал бар, тексеретін салмағын өлшей саламыз. 40-30 грамнан аспай. 30 грамнан аспай. Енді
әрбіреуінің өзінің жеке асықтары болады, дұрыс қой? Иә, әр ойыншының өзінің қаруы болады деген сықты ғой. Аха, жақсы. Енді маған айтыңызшы, мына жалпы бүгін сіздер жалпы дамытып жатқан асықтарыңыздың түрі бес асық, бес табан. Бес табан. Негізгі атауы асық ату ғой. Сол асық атудың ішінде мына бес табан деп атадық. Бұл жаңағы шеңберді ойналатын. Енді осы біздің студиямызда ондай мүмкіндігі жоқ шығар, енді қандай түрлерін ойнап көрсек бүгін? Бүгін негізі асық дегенде мөлдір, сізге де үйренуге болады, өте керемет. Жалпы кейбір асық атудан қателіктер болып жатады, қалай? Әрине, бұл енді нағыз сүрмергендердің ойыны. Біздің ата-бабамызды бекер айтпаған ғой, сүрмерген деген сөзінің жаңағы мән-мағынасы қайда жатыр. Жалпы ауылда тас атып, лақтырып, дәл тигізіп жүреді. Дәл тигізіп, иә. Сол сияқты мына сүрмергендердің қолықтары өте көп болады. Мына асықтың қазір тігілуін біздің шәкіртіміз көрсететін болады. Қалай тігіледі? Мына тіккен кезде ортада бір сақан орны қалады асықты тіккен кезде. 15 асық тігіледі, 15 асық. Мына неғыз сүрмергендер қарсыласты қиындату үшін ойында өзі жаңағы өзінің несіне жеңілдетіп алу үшін бір асық қалдырып, екінші асықты шығарып, оны қалдырып, үшіншісін шығарып, осы арасын алшақтатып кетеді. Сол кезде қарсылас ана мергендік сәтсіздікке ұшырағандар шығара алмай қалады да. Сондай қолықтар болады. Жаңағы мына атудың тәсілі өте көп. Иіру тәсілі, шерту тәсілі өте көп, енді айта берсек. Жақсы. Жақсы. Енді осы сұхбатымызда, керемет сұхбатымызда ары қарай міндетті түрде жалғастыратын боламыз, достар. Сіздердің назарларыңызға шағымыз үзбейік. Тікелей эфирімізге хабарласыңыздар, қоңырау шалыңыздар. 33-90-35 сіздерді тікелей эфирден міндетті түрде күтетін боламыз. Мархабат.
Достар, мне біз ойынның қызығына кіріп отырмыз. Мен рұқсат болса, Қалбек мырза, Мөлдір, мені мазылмай қойсаңыз болады. Студияға қайта оралдық, серік болсақ, ойынның қызығына кіріп кетіпті. Жастық шағыңыз еске алып отырсыз ба? Енді бәріміз ауылда өскен боламыз ғой, сондықтан ауылдық осындай керемет таңнан азаннан кешкеге дейін күн батқанша осылай асықпен ойнаған кездеріміз болған. Бірақ енді бәрі күнделікті асықпен ойнап жүріміз деген өтірік не? Жалпы енді маған осы туралы айтып өтсеңіз, енді түрлерін және де мына қарындасымыз, ал Сабина, сіз маған көрсетіңіз, мен сіздің шәкіртіңіз болайын. Бес асықты көрсетсін. Қыздар ойыны ғой. Бірлік деп аталады. Аха. Бірден жинайды. Бір-бірден. Соңында хан қойып отырады. Мұнда біз сақа деп атамаймыз, хан деп атаймыз. Аха. Бұл екілік. Екілік. Енді үштік кетеді. Енді үштік кетеді. Ерігеннің өзінде міне төмен жақтан еріп, бірінші үшті алады. Үшті? Сосын бірді алады. Бірді. Бұл үштік кетеді. Енді? Төрттік. Нешеге дейін жалғаса береді сонда? 13 тур бар. Міне төрт кетті. Енді 5 жалақ деп аталады. Саусақпен 3 рет жерді жалатасыз. Мәссаған. Міне 5 бұл алақан деп аталады. Қыз баланың қандай екемдігі соған бейімдейді екен. Қараңыз. Өте болған шеберлік керек, шеберлік керек. Бұл ойын түрлерінен байқалар бола ма? Міне саусақтарын көрдіңіз бе? Мүлдем қозғалмайды. Мен өтірік не өкінеді жарын негізі. Лақтырып қайда ұстау, біраз ұстасам. Бұл төрт бұрыш. Ой, тамаша. Төрт бұрыш. Тамаша. Қандай керемет. Бұл аустро деп аталады. Қандай керемет. Біреуін аласыз, екіншісін қоясыз. Осы түрлерінен де ойын болады. Жарыстар болады дұрыс. Қыздар арасында бес асық спорты. Қыздар арасында. Міне. Мынау қандай? Негізі мынау. Бұл тайке. Тайке. Тайкені түсіп отыр. Аха. Ал енді мына асықтар туралы айта кетсеңіз. Бұл енді бес асық түрі осы. Отыра берсін бұрында. Отыра берсін бұрында. Енді арман келесіз. Ал әреке келесіз. Мына жақта келесіз. Енді бұнда асық атау жаңағы бес таланның ең біріншіде мына жаңағы қабыралын деп айтамыз, кілем. Асықтың өзің арнайы сызықтар бар, кілем бар. Сол кілемге ең біріншіден 15 асық тігіледі. Соның тігілуін қалай дұрыс тігіледі, соны көрсетіп жіберіңіз. Ал әреке? Бірінші алшы бүк алға қарайды, ортасына сақа қойылады, екінші жаққа шық қарайды, сосын алшы қарайды, сосын шық қарайды, ортасында сақа осындай араға шықтықпен тігіледі. Жалпы енді асыққа қызығып жүрген жастарымыз болсын, кімдегі ойнайтын болса осыны. Мынандай алшақтықпен қойылады міндетті түрде, иә? Міндетті түрде осындай алшақтықпен қойылады. Ой, тамаша. Және де қаншамен енді сұхбатымызды міндетті түрде жалғастырамыз. Достар, қоңырауымыз бар екен, қонағымыз бар екен. Бізге экранның ар жағында отырған. Қайырлы күн, сіз эфирдесіз. Саламатсыз ба? Қайырлы күн, қайырлы таң дейміз. Қайырлы күн. Мен Ақкүзенова Жамал деген ақын апаларымын. Ұстазбын. 40 жыл ұстаз болған. Мынау бала кезімізде ауылда адамдар, ауыл балалары таңынан кешке дейін асық ойнап кетеді ғой. Сондағы бір мәтел ойыма түсіп тұр. Асық ойнаған азар, до ойнаған тоздар деп. Сонда ана балалар енді таңынан кеткенде кешке дейін ойын ойнағаннан кейін айтқан бір мәтел болу керек. Бұл енді қазақтың ұлттық ойыны. Адамның ақылы ойын көбейтеді, сана сезімін оятады, қызықтырады. Қазағымыздың дәстүрлі ойындарының бірі ғой. Сондықтан еңбектеріңіз жемісті болып, даналықтарың аса берсін, ойырыстарыңыз көбейе берсін. Президентте айтатыным, көп-көп рахмет қазақтың дәстүрлі ойындарын жалғастырып, келетқандарында. Енді қазақ өз ойынымызды, өз дәстүрімізді, өз тілімізді құрметтемесек, далада қаламыз ғой. Атымыз өшіп қалады ғой. Сондықтан осындай ойынды, дәстүрлін дамыта берейік. Рахмет апа. Апа, рұқсат болса, байланыстан ажырамай тұра тұрсаңыз, жалпы қай өңірден хабарласып тұрсыз? Осы Павлодар қаласында. Павлодар қаласынан хабарласып тұрсыз. Ой, тамаша. Немерелеріңіз бар шығар енді. Немерелеріңізбен жалпы қандай ұлттық ойындарды дәріптейсіз? Қандай ұлттық ойындарға енді ойындарды ойнауға тырысасыз енді? Немерелерім бар. Екі ұл бала футбол спорт ойнап, жарысқа қатысып жүр. Қыз балам мынау әлгі өзім әлгі
кішкентай күнімнен қасымда жатады, сонда бетіп айтып жатам. Бас бармақ, бала үйрек, отан керек, шылдыр шумек, кішкене бөбек деп. Сонда ұйқыға кеткенше ертегілерді айтып жатам. Сонымен де сол ұйықтап қалады. Енді қазір, сол енді қазір қалсын шоқи. Енді сұрасам, соның бәрі сұрасам айтып береді. Соны кейін тағы да айтам, енді қыз бала қырық үйден түйіп дейді ғой. Қандай жігітті қабылдайсың кейін үлкен болғанда дейін. Әже сен айтшы дейді. Мен айтам, галстугы бар, ақыл ойы кең, сен мәшинесіне байлығына қызықпа, ақылына қара, мінезіне қара деп айтатұғын едім. Соны қазір өзіме жаттап айтып беремін. Міне осыны осындай кішкене қызықтары бар енді балалардың. Тамаша. Сіздің мына керемет өсиетіңіз бүкіл қазақ қыздарына ақыл кеңес болсын. Дұрыс, дұрыс. Рахмет. Қазір өзім сол мына ақсақалдар тағылымындамын. Мектептерге барып тәрбие сағатын өткізіп жүрмін. Өзімде енді жасым келіп қалды, Құдай жазса. Сонда да бір қарсы алып балалар құшақтап мына 25 мектепке барамын. Беттұрып екіге барам, 19 мектептерге барам. Сол көшеде кезіп қаса, орысша сөйлеп тұрған балалар кезіп қаса ұстап алам да, сен қазақсың ба, орыстың ба дейм. Аже, мен қазақпын дейм. Ал папамды білмейм, папамның шәші сақалы өсіп кеткен, қай ұлт екенін білмейм деп таңданатындары бар. Міне осындай қызықтар болады енді. Өзім сондай түш жүрмейтін адаммын, әбігер болып. Енді қазағымыздың ұлтын, салтын, тілін арғарыда дамыта беретін жастарымыз, біздің болашағымыз. Айтады дейді ғой, балаға қарап, балалығыңды еске түсіресің. Үлкенге қарап, мен де ертең осындай үлкен боламын ғой деп ойлайсың дейді. Сол сияқты енді өзімізді өзіміз көтермесек, кім көтереді бізді? Сондықтан қазағымыз мықты болайық. Рахмет апа сізге. Рахмет апа сізге. Рахмет көптіңіп. Тікелей эфиріміздің нөмірі тағы да қайталап айтамын, 3090-35 қоңырау шалсаңыздар болады, хабарласыңыздар, сұрақтарыңыз болса қойсаңыздар да болады. Ал енді мөлдір негізі мына айтады ғой, палуанға оңды солды бәрібір деп, бірақ мен өзімнің орныма отырайыншы. Иә, отыра қойыңыз. Мен осы ретте Сабинадан жаңағы қызығып кеттім. Мен қолымнан келе ме? Әлде бір дайындық керек болу үшін жаңа ойын сіз ойнадыңыз ғой? Дайындық керек. Дайындық керек, иә? Жақсы, онда мен неше жасқа дейін қабылдайсыз? Иә, осы ретінде сұрап өтсем. 6 жастан бастап. 70-80 жасқа дейін қабылдаймыз ғой. Бізге әлі мүмкіндік бар, шанс бар ғой, керек. Өте жақсы. Ал енді Қалбек мырза, енді алдағы мақсаттарыңыз, жоспарларыңыз туралы айта өтсеңіз. Иә. Әжеміз айтып кетті ғой, жаңа до ойнаған озат, асық ойнаған тозат деп, енді бұл осыдан бір 30 жыл бұрын айтылған мақал шығар. Енді қазіргі кезде қазір одан да бұрын ата бабамыз айтқан ғой. Бұл негізі мағынасы керісінше болған ғой, түсінген адамға. Негізі асық ойнаған озат, до ойнаған тозат ғой негізі керісінше. Сондықтан енді әр елдің өзінің ұлттық болмысы болу керек, ұлттық дәстүрі болу керек, жаңағы ұлттық спорты болу керек. Сондықтан енді біз алдағы жоспарымыз көп. Құдай қаласа жаз бойы чемпионат Қазақстанға дайындаламыз. Осы жас ерекшеліктеріне байланысты көптеген жарыстарымыз бар. Тамаша, сәттілік тілейміз. Енді сол чемпионаттарда, сол үлкен республикалық додаларда Арман мен Сабинаны көре аламыз ба? Әрине, осы міне жаңа айттым ғой, мамырдың 3-ші күні осы спортшылармен 2006-2008 жылдар арасында чемпионат Қазақстан облыстың намысын осы спортшылар қорғайды. Сәттілік тілейміз. Ал Арман мырза, болашақтағы арманыңыз қандай? Атыңызға затыңыз сай болыңыз. Арман білмеймін. Өскенде кім болам, кім боламын деп отырсыз? Поварға барайын деген. Тамаша. Оның түпкі мағынасын түсіндіріп кетейін. Поварға барам деген жаңағы қазақ болғандықтан жаңағы қойдың етін жейді, сорпасын ішеді, сүйегін жейді, асығын алып демекші ғой. Мақсат сол ғой. Ау, Сабина. Спорт шеберіне жету ғой. Мен физрук болғым келеді, асықты дамытуға. Мәссаған. Шайдан шай келіп жеткен жүрген жоқсыз ба бүгін ертеңге? Сіздіңізді басатыныңыз, кішкентай ғана басарыңыз пайда болды, көрдіңіз ба? Өзіңіз сияқты. Бірақ енді әрине қыз бала болғанын тіпті таңғалдырып отыр. Енді әрине бізде қазақтар айтады ғой, қыз баланы қырық үйден тый деп. Енді дегенмен қыз балаға арналған ойдың түрі болғандықтан енді оған
қарсы болатын ешқандай себеп жоқ. Өткені бұл да бір қазақтың қызларға арналған ұлттық спортымыздың ойынымыздың түрі. Сабина осы Павлодар ауданы 40-шы мектептің оқушысы. Арман, мен өзімнің жаңа Кенжегөл мектебінің оқушысы. Тамаша. Тамаша, керемет. Жаңа сіз айтып отырсыз, осы Павлодар облысында бір жыл көлемінде жұмыс істеп жатырмыз, бірақ сол бір жыл аз уақыттың ішінде 100-ден аса қатысушыларымыз бар деп. Дұрыс қой, шәкірттеріміз бар. Одан да негізі асып жығылады, биылғы жыл одан да көбейді. Енді арнайы белгілеріңіз, арнайы бір немедеріңіз бар ма? Логотипте де, яғни? Иә, әрине, міне эмблемаларыңыз. Көріп отқандай, міне алтын сақа бұл тек біздің облыстық емес, республикалық. Енді мен де сізге құрғылы келген жоқпын. Өзім енді ер азамат деп. Иә, әрине. Жалғыз боламын деп айтқан, жалғыз болады екен деп түсініп қалдым, сіздер екеуісіздер. Сондықтан біреумен келіп қалдық. Енді төс белгіміз бар, алтын сақа деп аталады. Міне осы төс белгіні сақаңызды маған қадағаннан кейін мен сіздердің алтын сақа сіздердің ұжымдарыңызға кірем ба сонда? Әрине, енді біздің құрметті қонағымыз боласыздар, әрқашан мына асықтың ақпараттық демеуші ретінде қабылдаңыз деуге болады. Мені де ұмытпаңыз, осыны қояйын. Сізде келесі жолы міндетті түрде. Керемет екен, керемет сый. Алтын сақа. Ал енді міне төсімен қадап алуға тура келді. Болады. Тамаша. Сіз бірден осы жерде ойын көрсетіп, не? Қандай? Мен депутат болып кеттім ба? Құтты болсын. Жарасады ғой деймін. Тамаша. Тамаша, керемет. Енді осы ретте айтып өтсеңіз, біздің енді жаңа айтып өттіңіз, түрлі жарыстарға барамыз деп. Біздің облысымызда қашан өтеді? Жоспарда бар ма? Әрине, биыл жоспарымызда бар. Шілде айының 14-17-сі 2009-11 жылғылар Жасыбайда өткіземіз Баянауылда. Тамаша. Өйткені Баянауыл таңдап отырған себебіміз мына кішкентай жасөспірімдер болғандықтан мына біздің қазақтың керемет жерлерін көрсету біздің ұлттық нақышқа сай. Сол себепті сондай керемет жерлерге осы жастардың көзін ашып, қазақтың жерлеріне қызықсын, шетелге еліктемесін деген мақсатта. Патриоттық сезімді. Сезімдерін ояту үшін қазақтың керемет табиғи жерлеріне ұйымдастырамыз. Керемет. Иә, сәттілік тілейміз. Ал рұқсат болса, біз құрметті көрермендерге тағы да бір керемет үзіліс берсек, көңіл күйін көтерсек, бейнебаян ұсынсақ, қалай қарайсыз? Әрине, эфирден алыстамаңыздар, біз сіздермен сәл үзілістен кейін, әсем әуеннен кейін қайта қауышатын боламыз. Осы арнада жолығатын боламыз, арнамыздан ешқашан алыстамаңыздар. Және де тікелей эфиріміздің нөмірі 3390-35 қоңырау шалсаңыздар болады. Жалындың ба махаббаттың дертіне Сені ойлап өртенемін күйемі Ғашық оттың жалындаған өртіне Басам қалай махаббаттың жалына Мен өзіңді бақытым деп таныдам Сен де маған көңіл бөлші бір сәтке Сәулелі аруа Жүрегінде бір сыр бар Әй, жүрегінде бір сыр бар Көңілінде бір мұң бар Сұлуым таға таппай сені ойлаймын Жүрегінде бір сыр бар Әй, жүрегінде бір сыр бар Көңілінде бір мұң бар Сұлуым таға таппай сені ойлаймын қымбатты асылыз армандаған қиялдағы ғашығым сезімімді білдіруге бата алмай қарай берем келбетіңе жасырын сүйдім сені шын бақытым егінде
жетерде махаббатың болсын бірге лауаты жүрегіңде қалайыншы мекенде жүрегіңде бір сыр бар эй жүрегіңде бір сыр бар көңілінде бір мұң бар сұлуым тағы таппай сені ойламын жүрегіңде бір сыр бар эй жүрегіңде бір сыр бар көңілінде бір мұң бар сұлуым тағы таппай сені ойламын Міне, ислам бауырымыздың тамаша бейнебаянымен сіздердің көңіл-күйлеріңізді көтеруге тырыстық. Және де іссапарға, және жұмысқа асығып бара жатқан барша жандарда бүгінгі жұмыстарыңыз табысты. Толағай жетістерге толы болсын дейміз. Және де сәрсенбілін сәтінде тек қана әдемі көңіл-күйде осы туыс туғандарыңызбен осы қауышуға жасын. Ал біздің студиямызда тағы да айта кетейін, керемет асық, облыстық асық федерациясының президенті Қалбек Мырза және де шәкірттері болған. Телефирміздің нөмірі экрандарыңыздың сол жағында төменде жазылып тұр. 33-90-35 қоңырау шалсаңыздар болады. Достар, хабарласыңыздар, өз сұрақтарыңыз болса, қойсаңыздар болады. Ал, бірге? Бізге берілген уақытта өз мәлесіне жетіп қалыпты, қорытынды жасап, осы сәтті пайдалана отырып, барша біздің көрермендерімізге ақ тілегімізді білдіріп қойсаңыздар. Сіздерге қазіргі заманда әрине ақпараттық қолдау өте қажет. Осылай шақырғандарыңызды көптен алғыс айтамыз. Жаңа бір соңғы рет мақтанып кетейін. Осы 90 айында бізде Қарағанды облысында ардагерлер арасында чемпионат Қазақстан өткізді. Сол кезде біз қос қоламен оралғанбыз. Екі жүлдемен оралғанбыз ардагерлер чемпионатында. Бұл асық федерациясы бүкіл Қазақстанның әр облысында бар ма? Қазір бар деп болады. Қазір екі облыс қалған, биылғы жылдан бастап қосылып жатыр. Қосылып жатыр. Батыс Қазақстан облысында. Тамаша. Тамаша. 14 облыстың арасында, 14 командасының арасында екінші, үшінші орынын алу ол жерде өте керемет жетістік. Енді рұқсат болса, тағы да студиямызға қоңырау шалған жандар бар екен. Саламатсыз ба, қайырлы таң. Сіз эфирдасыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Ва алейкум ассалам. Я Рамазан айы құтты болсын. Амин. Оразаларымыз қабыл болсын. Әумин. Таныстырып өтсеңіз, өзіңіздің есіміңізді қай жерден хабарласып тұрсыз? Есім Қайрат, осы Павлодар қаласынан 48-ші балабақшада жұмыс істеймін. Және шынықтыру нұсқаушы болды. Вот міне сұрағым, үйірмелер бар ма бізде асықтан клубтары? Волейбол, сондай мектептен тыс. Аха, міне. Балаларыңызды беруге. Байланыста болыңыз, сұрағыңызды қазір Қалбек Мырза жауап береді. Орынды сұрақ, үйірмелерді биылғы жылдан қалдырмай үйірмелер болады. Негізі қазір дәл сол жұмыстардың үстіндеміз. Негізі
мектептерден тыс жаңа клубтарда жаңа бір арнай орындар тағайындалу үстінде. Құдай қаласа, міне осы биылғы жылдан бастап арнай орындар болады. Құдай қаласа. Аудан ауылдарда да ашылуы мүмкін, емді? Аудандарда да, я мүмкін. Жақсы, тамаша. Тегін болады ма екен? Тегін. Әрине тегін болады, тегін болады. Иә. Үйірмелер барлығы тегін, тек қана келіп, қатыссаңыздар болады. Ұлттық ойынымызда әрқашан жаңғырады. Келесі сұрағым бар еді, келесі сұрағым. Аха. Мына асық ойынның жиынтығын қайдан алуға болады? Асықтар көп, ойындар бар, 100-ден астам түрі. Соны іздедім-іздедім, таба алмадым. Арнайы кітапша бар ма? Арнайы кітапша бар. Бізде бар, қазір осы республикада осы тағайындалып отыр, барлық республикадан облыстарға таратылым болады. Бізден аласыздар. Бар екен де. Рахмет. Сауалыңызға көпсен көп рахмет. Рахмет. Иә, операторымызға өзіңіздің номеріңізді қалдырсаңыз болады, міндетті түрде байланысып. Рахмет сізге, бізге қоңырау шалып жатқаныңызға. Ал енді иә, тілекпен нүктесін қойсақ. Иә, рахмет. Ең қасиетті Рамазан айы баршаңызға мүбәрәк болып, бүгінгі қадір түнде жақсы тілек әр қазақтың арманы орындалсын. Ұлттық спортымыз жасай берсін. Ал, Сабина, сізге де көптің көп рахмет. Өзіңіздің алғысыңыз бар ма? Арман, сізге де көптің көп рахмет. Жақсы. Үлкен өскенде тек қана армандарыңыз, тілектеріңіз орындалсын, Сабина. Осы біздің ұлттық спортты әрқашан жаңғырта беріңіз. Көпсен көп рахмет сіздерге. Достар, ендеше біз ары қарай таңертеңгі көңіл күйді, позитивті көңіл күйді жалғастырамыз. Сіздердің назарларыңызға тамаша тағы да бейне байланыстырсақ. Біз келесі қонақтарымызды Әсем әнеген таныстыратын боламыз. Эфирден алыстамаңыздар. Жасыма басылма, берлеп берлеп биле, қасыма келші кел қасыма. Сенде де, менде де бар, жеккен біз биге құмар. Болды бұрын, болмаған болар, шынайы бұл тылсым сезім шығар. Жасыма басыма, беріліп беріліп биле, қасыма келші кел қасыма. Сенде де, менде де бар, жеккен біз биге құмар. Болды бұрын, болмаған болар, шынайы бұл тылсым сезім шығар. Мен барам жақын жаныңа, қане тағы да билейік біз таң қалдыра. Қане тартынба көзіме, сен тура қара, менің қайтала қайтала тағы да. Бер кел бер кел биле, жасыма жасыма басыла. Беріле беріле биле, қасыма келші кел қасыма. Сенде де, менде бар, жеккен біз биге құмар. Болды бұрын, болмаған болар, шынайы бұл тылсым сезім шығар. Білмейсің ба, бұл не деген масқара? Мүмкін сен білмей тұрсың, неден бастарың? Хей, қазақ жастары шайқайды бастарың? Хей, көңіл көтер, тек керегі сол, бұл бөлек әсер. Сен естіген соң қозғал менімен, тарылғанша демін, ешкім үндемесі сөйлесін әуен. Кел бер, кел бер, кел биле,
Бір жанға байланды жанарым, қаланың гүліме даланың. Білерім жүрегі кіршіксіз, кіршіксіз, ақ орамалындай анамның. Білерім жүрегі кіршіксіз, кіршіксіз, ақ орамалындай анамның. Байғашы бағалым, өзіңе қарағым, үзедей жанарың жартысы ғаламның. Байғашы бағалым, өзіңе қарағым, үзедей жанарың жартысы ғаламның. Үзедей жанарың жартысы ғаламның. Көшесін, бағыңа жетпесем кешерсін. Қыста да, күзде де, жазда да, көктемде солмайтын қыр гүлім екенсін. Қыста да, күзде де, жазда да, көктемде солмайтын қыр гүлім екенсін. Байғашы бағалым, өзіңе қарағым, үзедей жанарың жартысы ғаламның. Байғашы бағалым, өзіңе қарағым, үзедей жанарың жартысы ғаламның. Үзедей жанарың жартысы ғаламның. Байғашы бағалым, өзіңе қарағым, үзедей жанарың жартысы ғаламның. Байғашы бағалым, өзіңе қарағым, үзедей жанарың жартысы ғаламның. Үзедей жанарың жартысы ғаламның. Я құрметті көрермендер, біз эфирімізге қайта оралды. Қайта кетейік, бүгінгі біздің тақырып, біздің жеңімпаздар деп аталады. Осы ретте біздің студиямызға 11 жасар жас биші Дариға анасымен бірге келіп қалыпты. Қош келдіңіздер. Сәлеметсіздер ма? Анасы Елмұратова Айнагүл, және Елмұратова Дариға біздің бүгінгі эфиріміздің қонағы. Көңіл күйлеріңіз қалай? Жақсы. Жалпы бүгінде сіз анасы, Дариға бимен айналысып жүр. Айтып өтсеңіз, неше жасынан бастап осы биге барды. Бүгінде өзіміз көріп отырмыз, марапаттарына қарап жақсы жетістіктерге жетіп жүр. Дариға бізде 4 жасынан бастап биге барып жүр. 4 жасынан барады. Қызығушылығы неден оянды, Дариға? Неге биге барғың келді? Кішкентай кезде биле жүрдің бе? Тамаша. Неше енді осы 4 жастан бастап барады? Яғни қазір таңда неше сыныпта оқисыз? 5-ші сыныпта. 5-ші сыныпта оқисыз, иә? Енді мына кішкентай ғана кубок туралы айта кетсек, қандай жүрдіңіз? Марапаттарын жөнінде айтып едім. Жалпы осы өнердегі жолыңмен бөлісіп өтсеңіз, анасы айтасыз ба, немесе өзіңіз бе? Анасы. Өнердегі жолмен бөлісіп өтсеңіз, жалпы барды, 4 жасында бірден сынысып кетті ме, әлде бір қиыншылықтар туды ма? Жоқ, нормально жүріп кетті. Неге осы спорт түрі? Неге басқа спорт емес? Неге деген қызығушылық? Қаншалықта ауыр емес пе деген? Ауыр емес, кішкентай кезінен бастап өзі билеген айтқан жақсы көретін. Өзі жақын, иә? Да. Жақсы, тамаша. Қандай би түрімен айналысасың?
спортивный бальный танц. Да, са. Инда осы сұхбатын мызды міндет түрде жалғастыратын боламыз. Ендеше рұсат болса, құрметті достар, экранның алдындағы бүгін сіздерді қандай жаңалықтар күтіп тұр, жағымды жаңалықтар күтіп тұр. Ендеше осы жаңалықтар аңдатпасын ұсынайық. Павлодар облысының әкімі Әбілқайыр Сқақов өңір жастарымен кездесті. Мүгедектігі бар тұлғаларды әлеуметтік қорғау саласында қандай жаңашылдықтар енгізіліп жатыр. Проверенные автомобили с пробегом и гарантиями. Aster KZ – это просто и прозрачно. Самый большой выбор юридически чистых, проверенных автомобилей с бесплатной 30-дневной гарантией. Возможность увидеть детальное техническое состояние по итогам диагностики. Оценить автомобиль внутри и снаружи в режиме 360. Рассчитать сумму первоначального взноса и платежей по кредиту. И получить предварительное одобрение онлайн, не выходя из дома. Обменять авто в течение 7 дней после покупки, если понравится другой. Aster KZ – проверенные автомобили с пробегом и гарантиями. Қазақстан телерадиокорпорациясы, жазушы-публицист, телевизия қайраткері Камал Смаиловтың 90 жылдығына және тележурналист, жазушы-қоғам қайраткері Сағат Әшімбаевтың 75 жылдығына орай тұңғыш рет «Жалын жастар» телевизиялық конкурсын жариялайды. Байқаудың мақсаты – жоғары оқу орындарының студенттері түсіретін телефильмдер мен телебағдарламалар өндірісіне қолдау білдіріп, жас мамандар арасындағы шығармашылық баланстарды нығайту. Байқауға үздік деректі фильм, үздік режиссерлік жұмыс, үздік авторлық бағдарлама, үздік сюжет аталымдары бойынша жоғары оқу орындарының студенттері мен 30 жасқа дейінгі жас журналистер мен режиссерлердің 2021-2022 жылдары түсіріліп, эфирге шыққан қазақ тіліндегі авторлық бейне материалдар қабылданады. Туындыңызды 2022 жылдың 30 сәуіріне дейін Қазақстан.тв сайтына жүктеңіз. Жеңімпаздар қаржылай сыйлықтармен марапатталады. Толық ақпарат Қазақстан.тв сайтында. Я, достар, жаңа күндеріңіз тек қана табысқа толы болсын. Я, біз эфирға, студиямызға қайта оралдық. Жаңа керемет қонақтарымыз мен сұхбатымызды арқылы жалғастыратын боламыз. Ендеше, құрметті көрермендер, эфир теледидардың алдында отырған көрермендер, қоңырау шалсаңыздар болады. 33-90-35 біздің көрермендерге сұрақ қойсаңыздар да болады. Ал Дариға, медальдарың өте көп екен, қуанып отырмын. Сізде осындай кішкентай ғана жасыңызда осындай жетістікке жеткеніңізге. Енді соңғы қатысқан, соңғы алған жүлдеңіз қандай анданың ішінде? Нағыл жеңімпаз екен, бірінға бірінші орын қарап отырсын, серік қараш. Осылай көрсетіңізші, осылай ұстап тұрыңыз. Осылай ұстап тұрыңыз. Көбірі... Міне-міне. Бұл жерде, енді осы сәуір айында ғана өтіпті, жарыс жөнінде айтып өтсек. Бір апта бұрын. Иә, бір апта бұрын болды. Қайда болды? Кімдер қатысты, қалай өтті? Қатысты Амира, Тамила. Ол сенің достарың, иә, бірге? Иә. Неше баласыңдар командада? 11 қарсы. 11. Жалпы сен не сахна төрінде билейсің, иә? Шыны керек, енді қобалжу бола ма осы сәттерде? Себебі дүйім халық барлығы сендерге қарап отырады. Әлде үйреніп алдың ба? Я научилась. Я. Научилась, иә? Тамаша. Ал өзін билеген кезде өзінде әр адам са, ән айтқанда адамдар өзі әнді жақсы көреді, оған әнмен айналысады, мысалы домбыраға барады дегенде, би билеген кезде өзің қандай сезімде боласың? Неліктен ұнайды би саған?
маған это кажется слишком легко, поэтому. Ага, өзіне жеңіс сияқты. Енді жалпы мүлдір былай ғой, бұл жерде ал кам өзі жеке қатысса, жеке бір жалғыз спортқа қатысса, жалғыз адам қатысатын болса, сенімді өзіңізге ғана артасыз, дұрыс қой. Өзіңіз тек қана жеңсем, жеңем, жеңілсем, жеңілем деп үміттенесіз, дұрыс қой. Ал енді бұл жерде командалық болғаннан кейін жауапкершілік екі есе болады. Яғни қорқыныш та екі есе болады. Қобалжу да екі есе болады, дұрыс қой. Енді және де 11 бала бар, 11 бала әркім бір рет қателессеңіз, бүкіл команданың үмітін ақтамағаныңыз болып табылады, дұрыс қой. Иә, сондықтан бар. Қанша рет жүлде, қанша рет конкурсқа, үлкен додаларға қатыстыңыздар? Біз қандай қалаларда өнер көрсеттіңіз, есіңізде ме? Қазақстанның қай қалаларына бардыңыз? Иә. Гастрольдік сапармен. Алматы, Нұр-Сұлтан, Астана. Қай қаланады? Больше Нұр-Сұлтан. Нұр-Сұлтан. Алматы ұнаған жоқ па? Алматы күн жылы, ауа райы керемет болып тұрады. Жақсы, енді анасына осы ретте сұрақ қойсақ, енді қызыңыздың енді бойындағы талантына қарап, осы биге беруді ұйғардыңыз, енді ана ретінде бала тәрбиесі кішкене айтып өтсеңіз, енді биден болашақта баладан не күтесіз, осы би өнер жолымен кетсе? Құптайсыз ба өзіңіз? Иә, құптаймын. Құптайсыз, иә. Тұңғышыңыз ба? Жоқ, екіншім. Екіншіңіз. Тұңғышыңыз немен айналысады? Таэквондо. Таэквондо. Негізі былай айтқанда спортқа жақын отбасымыз дейсіз ғой. Аха. Екіншісі, яғни екіншісі десеңіз, онда үшіншісі де бар ғой, дұрыс па? Жоқ, үшеуміз екі бала. Жақсы, енді иншалла аузыма салып отырған шығар, міндетті түрде болсын, отбасыларыңыз көбейе берсін. Енді жалпы бұл балаға қызығушылық танытқан өздеріңіз ғой, иә? Немесе өзі мен қатысқым келеді деп басқа біреуден көріп қызығушылық танытты ма, немесе сіздер же өздеріңіз апарды? Жоқ, өзіміз еттік, биге берік. Неге, неліктен би? Өйткені өзі біле алады, несі пластикасы бәрі жақсы бала. Аха, кішкентай жастан бастап осында пластика икемдікке үйрету керек дейсіз ғой. Ой, тамаша, қандай керемет. Енді мен мөлдір бірдеме сұрағым келіп отыр, жаңағы мен сенің ойыңды түсініп отырмын. Алдындағы қонақтан да сұраған болатын, қонақ кәде сұраған болатын, яғни әнші болса әншіден де қонақ кәде сұраймын. Енді сіз енді бізге бір екі әдемі тәсіліңізді көрсетсеңіз бола ма? Медальдарыңыз кәдімгі жиналып қалды. Ал мына жерге келіңіз, экранымнан алыстамай, иә. Ой, қандай әсем. Ал енді тағы да енді баланың енді пластикасы қозғалса керемет, тамаша керемет. Ал енді шпагат дейді ғой. Шпагат отырасың ба? Мына шешіп тастадым да, шпагат. Мына сіздерге ыңғайсыз бол. Мәссаған. Ой, қандай керемет. Тамаша. Тамаша. Керемет. Тағы көрсете ғой. Иә, бірнеше рет көрсете ғой. Мына жерге, дәп ортасына, ортаға тұра алсаңыз болады. Ал. Тамаша. Мені керемет, да? Шынымен де пластикасы керемет екен. Біздің серік осы жерде өнер көрсеткен жандармен бірге өнер көрсетеді. Қалай қарайсыз? Мен негізі жаңа сіздің артыңыздан қайталау деген маған енді үлкен проблема болуы мүмкін. Ал мөлдір сізге менен қарағанда мүмкіндік көбірек сияқты, иә? Иә, енді бірақ. Ал енді сұхбатымызды ары қарай қазір жалғастыратын боламыз. Тікелей эфирімізге қоңырау шалған шам бар екен. Саламатсыз ба, қайырлы таң. Саламатсыздар ма? Қайырлысын, күндеріңіз сәтті өтсін. Рахмет сіздің де. Бағдарламаларыңыз өте тамаша. Сіздерге үзгі тілеп білдіре отырып шығармашылық табыс тілеймін. Рахмет. Қонаққа келген кішкентай жасөспірім өте мықты да талантты екен, өнері үстем болсын. Рахмет сізге. Есіміңіз? Қай қаладан хабарласып тұрсыз? Павлодар қаласынан хабарласып отырмын. Есімім Айшолпан. Айшолпан, рахмет сізге көптен көп. Құрметті көрермендеріміз, сізге де алғыс. Сіздің де кішкентай нәрестеңіз, балаларыңыз бар шығар, иә? Әрине бар. Аха, балапандарыңыз да осы жаңағына бүгінгі біздің осы жеңімпазымыз Дариға сияқты осы спорт түріне бергіңіз келе ме? Әрине, бала дене шынықтыру осында спорт жағына қатысқан өте жақсы ғой. Жалпы құптайсыз, иә? Осы эфирден кейін міндетті түрде балаңызды осы спортқа беріп, бір икемділікке
тәрбиелесеңіз болады. Ол балаңыздың әдемі, сұңғыла бойлы, сымбатты болуы өсуіне бірден бір септігін тигізеді деп ойлаймыз. Рахмет сізге уақытыңызды бөліп хабарласқаныңыз үшін. Қандай тамаша, міне сізге қоңырау шалды. Сізді көріп, не экранның әр жағынан сізге хабарласып, не ақ тілектерін білдіріп жатыр. Тамаша. Анасы ретінде тағы да айтып өтсеңіз енді, мына 5-ші сыныпта оқиды, қаншалықты уақытты қалай табасыздар? Оқуына кедері келтірмейді. Оқуына кедері келтірмейді, үлгіреміз бәріне. Сабақты да оқимыз, спортқа да үлгіреміз. Графигі белгілен қойды істе алды? Иә, графигі түстен кейін оқиды, кешке тренировкаға барамыз, сабақтан кейін сразу шығып. Үлгіреміз және үлгеруге міндеттіңіз дейсіз. Енді жаңа күнде айтып өтті ғой тарихада өзі. Қазақстанның түкпір-түкпіріне барып өнер көрсетеді. Сіздер қасына бірге барасыздар ма? Жоқ, тарихқа өзі барады. Өзі барады, иә? Неше жастан шығып жүр? Кетті уже 9 жастан бастап өзі жүр. Осы үйінің кезінде неге барады? Барауға конкурсқа барады, бір жетіге барады. Республикалық конкурс. Қазір дайындық үстінде? Әлемдік халықаралық конкурсқа әлі шыққан жоқ. Біз бұстық Алматы, Астана. Жақсы, иә енді алда ғой. Онда да бой көрсетіп өз өнерін паш етеді, Дариға. Енді қазіргі таңда міне осы мектептің мақтанышы, жеңімпазы болып отырғанымен, яғни отбасының да сіздердің отбасыларыңыздың бүгінгі чемпионы, жеңімпазы осы Дариға ғой, дұрыс па? Ал ұлыңыз таеквондодан қатысып жүр. Ол қандай жетістіктерге? Ол бізде Алматы, Қызылордаға барды, Астанаға барды. Қызыл пояс, қызыл қара пояс. Қарындасы секілді марапаттар толып алып жүр, иә? Жақсы. Мен мына жерде көріп отырмын, осындай әдемі кубок. Бұл кубок жайында айтып өтсеңіз, өздеріңіз қашан алдыңыздар? Қайда алдыңыздар? Біз Алматыға барған кезде гран-при алғанбыз, сол кезде алдық. Би бала премиум кезеп дейді. Алматы қаласында емес, Алматы қаласында барған кезде. Мынау енді жеке өнер көрсеткенде ғой деймін, командамен өткенде. Тамаша, қандай керемет. Ал енді рұқсат болса, осы сұхбатымызды ары қарай жалғастыратын боламыз. Біз шағын бейнебаянға кезек берсек, көңіл күйімізді көтерсек, қалай қарайсыз? Әрине, көрермендерімізге бір әсем әнін. Иә, бүгінгі Дариға сіздің құрметіңізге арнайын, жақсы ма? Сіз әдемі күліп жүріңіз, күлкі түріңізді сымбатты, тартымды, әдемі, керемет көңіл күйісін бірден бір септігін тигізеді. Ендеше, құрметті достар, экраннан алсамаңыздар. Бізбен бірге болыңыздар.
сәтте өз бағыма мен сүйсінем. Қарайсың сен маған күлімсірем. Сол сәтте өз бағыма мен сүйсінем. Мен тағы да сені ойлаймын. Мен тағы да сені аңсаймын. Сен тағы да көз алдымда елес болдың. Сен тағы да, тағы да. Сен тағы да көз алдымда елес болдың. Сен тағы да, тағы да. Я, достар, ең басы жеңу маңызды емес, ең басы жеңісті қалау керек, дейді Альберт Бальмер. Ендеше біз сұхбатымыздарға жалғастырайық, достар. Я, осы ретте кішкентай Дариға осыны сұрақ қойсам. Дариға, болашақта кім болғың келеді? Сені кім ретінде танимыз? Мұғаліммен. Ау? Мұғаліммен. Аха. Мұғаліммен тануға болады, иә? А, мұғалім болғың келеді, иә? Сізге керемет. Ұстаздық жолында таңдап отыр, иә? Ал, сіздерге көптен-көп рахмет, алтындай уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге. Ал, біздің де уақытымыз өз мәресіне жақындап қалыпты. Енді экранның ар жағында туыс-туғандарыңыз, достарыңыз бар шығар, Дариға. Иә, сәлем жолдап қойсаңыз болады. Кімге сәлем айтасыз? Көріп отқан. Кімге сәлем айтасыз? Әкеге. Аха, әкеге сәлем айтамыз, және сыныптастарға сәлем айтамыз, дұрыс па? Тамаша. Ал, Әна Гүлханым. Туған туыстарға сәлем айтамын. Ар экран көріп отырған достарға сәлем. Көп рахмет сіздерге. Я шынымен де осындай алтын уақыттарыңызды бөліп, біздің эфирімізге келіп, Дариғаның өнер жолындағы осындай жетістіктермен бөлісіп өткендеріңізге көптен көп рахмет. Осындай медальдары көп болсын. Тек биік белестерді бағындыра берсін деп тілек айтамыз. Рахмет көп. Ендеше, достар, сәрсенбінің сәтінде сіздермен қауышқан мен Серік және де әріптесім Мөлдір болатын. Осы екі сағат төңірегінде тамаша көңіл күй сыйлады деген үміттеміз. Жеңіс өмірдің мәні емес, дейді. Ең бастысы әлем, ең бастысы өзіңізге сенсеңіз болғаны, дейді әлемді билеуші Шыңғыс хан. Тамаша, иә, осындай әдемі сөзбен біз бүгінгі хабарымызды жалғастырамыз, және де ертең қайта қауышатын боламыз. Ертеңге дейін аман сау болыңыздар. Ал қазір кішкентай бүлдіршіндерге мульт топтама. Кездескенше, күн жақсы. Хош сау болыңыздар. 6 жасқа толмаған балаларға арналған фильм.
айтыңызшы, осы су бетімен жүру үшін не істеу керек? Ай, күшігім ай, су бетімен жүру мүмкін емес. Өйткені ол сұйық. Табаныңмен бассаң, батып кетесің. Бірақ су бетіне кемеге мініп шықсаң болады. Кеме? Ол не, Акетай? Кеме? Мұхитта немесе теңізде жүзе алатын көліктің бір түрі. Алғашқы кезде кемені ағаштан жасайтын. Оның үлкен желкені болған. Ал қазір бұл күшімен қозғалатын кемелерді қолданады. Қазір, Акетай, мен ғаламтордан кеменің суретін іздеп көрейін. Вау! Сонда осындай кемемен саяхаттауға да бола ма? Иә, күшігім, болады. Ой, қандай тамаша! Сәлем, күшік. Сәлем, досым! Неге көңіл күйің жоқ? Анашым саңырау құлақтан сорпа жасап берейін деп еді. Бірақ ол көлдің арғы бетінде өседі. Біз жүзе алмаймыз ғой. Арғы жағаға қалай жетеміз? Дәнді сорпа іше алмайтын болдық. Алақай, таптым! Мен білемін. Ия, не ойлап таптың? Бізге кеме көмектеседі. Міне, қарағым досым. Қазір кемеге мініп, көлдің арғы бетіндегі саңырау құлақтарды теріп қайтамыз. Қандай керемет! Ендеше ертерек барып, саңырау құлақтарды терейік досым. Мяу! Көтеріліп, бізге себетті қайтарып береді. Жарайды. Сауысқан, ау сауысқан, ұшып келген алыстан. Апам берген күшені шықып-шықып тауысқан. Сені күншілдемейін, ұзын құйрық сауысқан. Менге күлше берейін, дос болайық табысқан. Жарайды. Бұл жолы саңырау құлақтарыңды қайтарайын. Алақай! Енді осы саңырау құлақтардан дәмді сорпа ішеміз. Алақай! Балалар, бүгін біз қандай көлікпен таныстық? Трактор ма? Кеме ме? Әлде ұшақ па? Дұрыс айтасыңдар, балалар. Кеме. Ендеше, балақайлар, қазір түрлі түсті қаламдарыңды алып, кеменің суретін салыңдар. Ай, күшігім, сүйегіңді анау талдың түбіне жасырсаң болады. Жоқ, Акетай, ол жер өте қатты. Ұсақ тастар көп, сондықтан ол жерге жасыра алмаймын. Ыңғайлы бір орын табуым керек. Ай, күшігім ай, саған қарап тұрып, жерді, тау тасты қопарып қазатын экскаватор есіме түсіп кетті. Экскаватор? Қазір мен ғаламтордан суретін тауып көрейін.
экскаватор, топырақты қазу, немесе көлік құралдарына тиеу үшін қолданылатын арнайы машина. Ол бір шөмішті және көп шөмішті болып бөлінеді. Экскаваторды жол жөндеу және түрлі қазба жұмыстарына пайдаланады. Міне қызық! Маргал, сәлем! Досым, сәлем! А, сәлем, досым! Не істеп жүрсің, Маргал? Досым, қарындасыма құмнан қала салып берейін деп едім. Сол үшін мұна шелекпен құм тасып жүредім. Бірақ жалғыз өзім үлгерер емеспін. Көмектесе аласың ба? Алақай, таптым! Мен білемін. Мяу. Я, досым, айтшы ертерек. Бізге экскаватор көмектеседі. Міне, қарағын. Қазір экскаватормен бізге қажетті құмды лезде тасып тастаймыз. Мәссаған, қандай үлкен экскаватор. Жүр ендеше, кездетейік. Қандай керемет, досым! Әй, енді сендер құммен ойнай алмайсыңдар! Енді қайттық, досым! Мұна құмды бекер тасыдық па? Марғау, досым! Қане, сауысқанға ән айтып берейік. Сол кезде көңілі көтеріліп, бізге заттарды қайтарып береді. Я, досым! Сауысқан, ау сауысқан, ұшып келген алыстан. Апам берген күшені шықып-шықып тауысқан. Сені күншілдемейін, ұзын құйрық сауысқан. Менде күлше берейін, дос болайық табысқан. Жарайды, балалар! Әндерің маған ұнады. Бұл жолы қайтарайын. Енді жүр, қарындасыңды шақырайық. Я, досым, кеттік. Балалар, бүгін біз қандай көлікпен таныстық? Трактор ма? Экскаватор ма? Әлде сүңгір қайық па? Дұрыс айтасыңдар, балалар, экскаватор. Ендеше, балақайлар, қазір түрлі түсті қаламдарыңды алып, экскаватордың суретін салыңдар.